Биыл тегін техникалық және кәсіптік білім беру бағдарламасына 28 жаңа мамандықпен 130 біліктілік қосылды. Сол арқылы роботтандыру, автоматтандыру ісіне қажетті ерекше кәсіп иелері даярланбақ. Мәселен, өндірістік электроншы мамандығы пайда болып, арнайы оқыту бағдарламасы әзірленген. Ол үшін кітаптар шығарылып, 5000-дай мұғалімнің біліктілігін арттыру көзделіп отыр. Айта кетейік, жаңа бағдарлама аясында қазақстандықтар алғашқы жұмысы мамандығын тегін оқиды. Бұл ретте 2 жыл 10 ай бойы білім алатын студенттің 3 бірдей біліктілікті иеленуге мүмкіндігі бар. В текущем году в рамках проекта прием обучающихся в колледже увеличился на треть. Биыл бағдарлама аясында білім алушылар саны 3 есе көбейіп, 21 мыңға жетті. Оларға стипендия қарастырылған. Бір мезгіл тамақтан ұсынылып, жолақылары өтеледі. Бағдарламаны қаржыландыруға республикалық бюджеттен қосымша 4,3 миллиард теңге бөлінді.